Оқиға 1826 жылы 9 қаңтарда Америкалық Брик Жаңа Зеландиядағы Пауэрти Бейге келуінен бастау алды. Кеме экипажы мен капитан Джексон жағалаудан каноэнің кемеге жүзіп келе жатқанын көреді. Каноэ деп үндістер кішкентай қайықтарды айтады. Қайықтың басында кейінгеніне қарасақ ақсүйек маори немесе тайпа басы тұрғаны сөзсіз. Иығына құс қауырсындары ілінген. Ал беті мен денесі жергілікті тұрғындар салатын сиқырлы татулармен толтырылған. Барлығын таңғалдырғаны ол қара домалақ үндістердің арасындағы жалғыз бір сарысы болды. Қонақтарға теңізшілер баспалдақ тастайды. Тайпа басы кемеге көтеріліп, капитан Джексонға «Желкенді көтеріңдер, болмаса қазір барлықтарың жазым боласыңдар» деп айтады. Бұл сұрақ жауап алатын уақыт емес еді. Сондықтан теңізшілер жылдам жүзіп кетуге дайындықты бастайды. Тек Жаңа Зеландиядан алыстап кеткен соң ғана ерекше қонақ өзін таныстырады. Джон Рутерфорд Агнес кемесінде тірі қалған жалғыз теңізші екенін айтты. «Армысың, құрметті көрермен. 10 жыл адам жегіш жабайы тайпаның арасында өмір сүруге қалай қарайсыз? Қызықты ұсыныс па? Әлде қорқынышты ма? Бүгінгі шығарылымымыздың кейіпкері осы жабайлардың арасында өмір сүріп қана қоймай, сол тайпаның көсемі атанған. Бұл Жан Рутерфордтың шытырман оқиғасы». Джонның айтуы бойынша, ол 1796 жылы Манчестерде туылған. Отбасы көп балалы және кедей болған. Рутерфордтың да сол уақыттағы басқа ер азаматтардың да жалғыз күн көру жолы теңіз еді. Болашақ теңізші 10 жасқа толар толмасынан кемеге жұмысқа орналасады. Оған дейін туған қаласында мақта тереді және бұл ауыр жұмыстан қашып кетуді армандайды. Ол кезде теңізшінің өмірі де таңқурай болмады. Соған қарамастан Джон Ұлыбританияға сирек келетін. Ұзақ уақыт бойы Бразилия аумағындағы әскери кемеде қызмет жасады. Тіпті Сан-Себастьянға жасалған шабуылға қатысқан. Отаны Испанияға оралған Джон басқа патшалық кемеге жұмысын ауыстырды. Джон жұмысқа тұрған кеме Қытайға аттанғалы жатқан. Жол жөнекей теңізшілер бірнеше үндістердің аралдарына соғып кетті. Шығыстан қайтқан Рутерфорд Австралияның жаңа оңтүстік Уэльс атты штатына бағытталған кемеге барып қосылады. Соңынан тағы да екі осындай сауда-саттық кемелерінде қызмет жасайды. Осы кезде Джон алғаш рет Жаңа Зеландияны көреді, бірақ әрі қарай жол жүру керек еді. Ол Гавай аралдарының маңында малериямен ауырып қалады және денсаулығына байланысты құрлықта түсіп қалады. Екі апта жатқан Джон жазылып, сол өмірін түбегейлі өзгерткен Агнес кемесіне жалданады. Бұл үлкен емес, капитан Коффин бастаған 14 теңізшісі бар кеме еді. Капитан Коффин тынық мұхитын аралап, тасбақаның тас қабығын және інжу саудалайтын. Джонның таңғажайып оқиғасының желісі осы жерден өрбиді. Рутерфорд күнделігінде 1816 жылы солтүстікке жол алғандарын жазған. Олар алысқа кетпей-ақ, солтүстік шығыстан дауыл келіп, 5 күн бойы тоқтамаған. Ал барлығы тынышталғанда, олар жақын маңдағы құрлықты байқайды. Топ жоғарыда айтылған Пауэрти Бейға келіп жеткен еді. Капитан Коффин зерттелмеген жердегі тайпалар шабуыл жасауы мүмкін деп, жағалауға жақындағысы келмеді. Алайда басқа амал болмады. Ауыз су таусылып жатты. Кемеде дауылдан соң біраз зардап шеккен. Енді жақсы ауа райы мен оларды жол жүруі керек бағытқа соғатын жел көмектеспесе, тағы бір дауыл кемені мұхит қойнауына жіберетін. Кеме зәкірді тастағаны сол еді. Жан-жақтан оларға каноэлар келе бастайды. Әрбір қайықта кем дегенде 30 әйелден болды. Ескекті әйелдердің өздері есіп жатты. Еркектер жоқ. Сондықтан капитан әйелдерді көмекке шақыруға рұқсат берді. Біраз әйелдер темір бұйымдар үшін теңізшілерге тәнін саудалап түнге қалды. Маори әйелдері түнімен қолына түскен металдарды ұрлап кетуге тырысқан. Кемедегі бүренелерге қағылған шегелерге дейін жабысқан соң, капитан түні бойы кезекке адам қойып қоюға мәжбүр болды. Демаламыз деп, түндерін ұйқысыз өткізген теңізшілерге таңертең үлкен, кем дегенде 100 еркек отырған каноэ жақындап келе жатты. Алайда олардың әрекеттері қауіпті көрінбеді. Теңізшілерге сауда-саттық жасауды ұсынып, заттарын көрсетті. Маорилер теңізшілер берген болмайтын заттарды ет, тамақ және көкөністерге ауыстырды. Келген каноэлардың бірінде тіпті тайпа басы болды. Капитан тайпа басы мен жергілікті тұрғындар су бөшкелерін толтырып алып келулеріне келісті. Капитан біреу-міреу шабуыл жасайды деп теңізшілерін жағалауға жіберуден қорықты. Барлығы Коффиннің қорқынышына қарама-қарсы орын алып жатты. Каноэлар келісілген уақытта су толтырылған бөшкелерді алып келіп, кемеге көтерді. Тайпа басы қалған бөшкелерді алып келуге кетті.
ал басқа маорилер кемеге сатпақшы болған шошқаларды көтеріп жатты. Капитан күн соңында біраз бас шошқа мен басқа да қажетті заттарды сатып алды. Жергілікті халық өте жылы, шырайлы жағынан көрінді. Алайда теңізшілер көзін алса болды, қолына түскен заттарды тонауға тырысты. Кемедегі жіптердің барлығын дерлік ұрлап кетті. Ал таң атысымен тайпа басы қалған бөшкелерді де алып келеді. Каноэға көп бөшке сыймағандықтан олар кеменің қайығымен тасыды. Сосын қайтарылған қайықтарды қараған ағаш ұстасы қаптаулардағы барлық шегелерді шешіп алғанын айтады. Осы сәтте Рутерфордтың өзі қорғасын ұрлап жатқан маориді ұстап алады. Барлығына қоса тайпа басы бөшкелерді сумен толтырып алып келгені үшін екі мылтық пен біраз оқ-дәрі сұрайды. Бұл ол кездер үшін қауіпті әрі қымбат еді. Еуропалықтар үндістерге қару сатуды тоқтатқан. Себебі ол қару өздеріне бағытталуы мүмкін. Басқа алмасулардан тайпа басы бас тартқан соң Коффин амалсыз келісті. Джон күнделігінде кемеге 300-дей маори мен тайпа басы Эмми көтерілгенін айтқан. Барлық жауынгерлер мере деген жергілікті тұрғындар қолданатын қарумен жабдықталған. Ал келісім жасалып, бірнеше төбеде түтін сигналдары беріліп жатты. Осы сәтте капитан үрейленеді. Соңынан жүзіп кетуге дайындалуға бұйрық береді. Қонақтарын шығарып салған теңізшілер түскі асқа түседі. Тамақтанып болғаннан кейін Джон өзінің жұмыстарымен палубаға көтеріледі. Бұл сәтті пайдаланған маорилер шабуылға шығады. Кемеге жақындап келе жатқан маорилер соғыс билерін билей бастайды. Капитан не болайын деп жатқанын түсініп, қорғану үшін теңізшілерді дайындайды. Бірақ капитанның артынан жасырынып келген маори Коффин мен оны құтқармақ болған теңізшіні ағашпен ұрып өлтіреді. Кеме ішінде нағыз қырғын орын алды. Қашуға ұмтылып суға секіргендерді жағалаудан келе жатқан каноэдағы жауынгерлер ұстап алып байлайды. Рутерфордқа тайпаның басы беріл деген бұйрық береді. Әрине, мұндай жағдайда ол бұйрықты бұлжытпай орындайды. Маорилер тұтқынға алғандардың қарулары мен жеке заттарын жинап алып, жағалаудағы ағаштарға әкеліп байлап тастайды. Соңынан осы жағалауда үлкен от жағып, сол оттың жарығымен түні бойы кемені тонап, соңғы шегесіне дейін суырып алып, кемені жағып жібереді. Тұтқынға 12 теңізші түсті. Олардың бұл сәттен не сезінгені бізге жұмбақ. Теңізшілер олардың біртүрлі дәстүрлері мен каннибализмге бейімділігін естігені анық. Барлығы шындық болып шықты. Бірінші күні тұтқындағы теңізшілердің тең жартысы желініп кетті. Маорилер көбінесе жауларының еттерін жейтін болған. Онымен қоймай, адам сүйектерін еуропалықтарға сатқан. Бір-екі күн жағалауда болған соң Рутерфордты бес досымен бірге тайпа басы арал ішіне алып кетеді. Олар кетіп бара жатқанда кемелері әлі жанып жатты. Біраз жол жүріп, Ренгади атты тайпа басының ауылына келіп жетті. Оларды 200-дей жергілікті тұрғындар күтіп алады. Рутерфорд күнделігінде тұрғындар көсемдерін айқай салып, жылап күтіп алғандарын жазған. Түскі ас боламыз деп ойлаған теңізшілерді кенет көсемнің үйіне алып келеді. Олар келгенде қонақтарға екі шошқа қуырып, біраз картоп дайындап қойған екен. Бір қызығы, бұл дастарханнан теңізшілер де ауыз тиеді. Олар маори ақсүйектері және көсемдерімен бірге отырды, ал құлдар бөлек тамақтанды. Осы жерде маори теңізшілерді өзінен төмен емес, тең санағанын көруге болады. Тамақтанып жатқанда Рутерфорд маорилердің ұқыпты екенін байқайды. Олар бір тамаққа қолданған себетті екінші рет қолданбайды. Жаңасын тоқиды. Тек қана су толтыратын ыдыстарын көп рет қолданатын. Одан қалса суды жергілікті халық ыдысқа ерден тигізбей ішетін. Тамақтанып болған соң барлығы үлкен от айналасына жиналды. Осы жерде теңізшілерге маорилік бірнеше әйел қастарына отырып тиісе бастайды. Мұны Рутерфорд пен достары оларды қуырмай тұрып тексеріп жатыр деп ойлайды. Соңынан тұтқындарды Эми үйіне түнеуге шақырады. Таңертең көсем теңізшілерге оларды тұтқындағандағы заттарын қайтарып береді. Бөлмеге Эммидің екі қызы мен әйелі кіріп келді. Көсемнің әйелі Джонның киіміндегі түймесіне қызығып қалды. Эмми әрине Рутерфордқа оларды шешіп беруін нұсқайды. Түймені алған Эммидің әйелі қуанып кетіп, теңізшілерді таңғасқа шақырады. Осы сәттен бастап теңізшілер оларды ешкім жемейтінін түсінеді. Бірақ әлі де көкейлерінде не болар екен деген қорқыныш бар. Олар бекерге қорықпаған болып шықты. Кенет оларды аулаға шығарып, барлығы тізерлеп отырған ортаға алып келді. Әрқайсысын кем дегенде 5 адамнан ұстап тұрды. Белгісіз біреу қара сұйықтықты араластырып, сүйектен жасалған құралмен теңізшілерге тату сала бастайды. Күнделігінде Джон қатты ауырсыну сезініп жатқанына қарамастан, бірде бір дауыс шығармағанын жазған. Ал жолдастары керісінше айқай салумен болған. Тату салатын маоридің қоластында 4 сағаттық операциядан шыққан Рутерфордты
Эмидің қыздарының бірі өзенге беті қолын жууға алып барады. Салынған татудан соң Джонның беті ісіп, көзі жабылып қалған болатын. Соңынан көсем теңізшілерге табу қояды. Бұл процесс 3 күнге дейін созылады. Бұл уақытта ісік қайтып, Рутерфордтың жанары қайта оралды. Бірақ толық жазылып кетуіне 6 апта қажет болған. Бұл уақыт ішінде теңізшіге Эмидің екі қызы қамқорлық жасап күтті. Теңізшілерге тату салған себебі оларды өз қатарларына қабылдап жатқан еді. Тату маори халқы үшін маңызды болған. Татуға қарап қоғамдағы орны, қандай тайпаға тиесілі, кімнің ұрпағы екенін білген. Қазақтардың шежіресі секілді пайдаланылған десек те болады. Рутерфорд алғаш болып бұл рәсімді толық түсіндірген еуропалық болып қана қоймай, өз басынан өткізген еді. Тату салу рәсімі тамоко деп аталады. Джон күнделігінде тамоко әйелдердің ернінің астына және мойнының жартысына салынатынын жазған. Қоса алғанда маорилерге әйелдерінің ерні қара болғаны көбірек ұнаған. Теңізші өзі болған маори ауылындағы еркектерді тату бетінде, санында, кеудесінде болғанын айтқан. Кейбіреулердің табанының астында да кездестірген. Бірақ татуды маңдайға, иекке және ернінің үстіне салуға тыйым салынған. Мұндай татуларды өздеріне тек ұлы көсемдер ғана сала алатын. Ал табу сөзіне келер болсақ, бұл діни тыйым. Егер көсем қандай да бір затқа немесе адамның денесіне табу қоятын болса, оған тиіспек түгілі ешкім жақындамайтын. Діни сенімнен бөлек, бұл қауіпсіздік үшін болатын. Себебі өлі денеден эпидемия таралуы мүмкін. Сол секілді тамоко рәсімін бастан кешірген адамның бетінде ашық жаралар болғандықтан инфекция жұқтыруы мүмкін еді. Нәтижесінде бұл діни тыйым табу тайпаның өсіп өнуіне көмектесетін. Теңізшілер ауылда 6 ай уақыт өткізді. Бұл уақытта оларға тұруға үй беріліп, тіпті маорилер кемеден ұрлап кеткен темір қазандарын қайтарып берді. Темірден жасалған заттар олар үшін баға жетпес болғанына қарасақ, бұл жасалған сыйлық өте бағалы екенін түсінеміз. Қазанға да көсем табу қойып тастаған. Еуропалықтардан басқа адам қазанда дайындалған тамақты ішпек түгіл, қолының ұшында тигізе алмайтын. Бұл табу, менің ойымша, бір жағынан ауыл адамдары қазанды ұрлап кетпес үшін қойылған секілді. 6 ай өткеннен кейін маорилер теңізшілерді басқа ауылдарға апара бастайды. Маори жауынгерлері жол жөнекей кездескен тайпаларда тұтқындардың бірін қалдырып отырды. Себебі маори көсемдер үшін еуропалық адамдарды тұтқында ұстау бір хобби сияқты болған. Ақырында Эмми мен Рутерфорд және Джон Смит қалды. Жолды Эммидің отбасымен және тағы бір көсеммен бірге жалғастырып, өзен жағасына шығады. Осы жерде оларға тамақ әкеліп береді. Тамақтанған соң алдындағы тізеден келетін өзенді кешіп өтіп, орманға қайта кіріп кетеді. Біраз жүрген соң егістік алқабына шығады. Джон мұнда картоптан бастап, қарбыз қауынға дейін барлығын көргенін жазған. Соңынан топ қайта өзен жағасына шығады. Өзенге қарама-қарсы бетте Эмидің ауылы бар еді. Ауыл алдында оларды арами, арами сөздерімен бір топ әйелдер күтіп алады. Бұл қош келдіңдер деген сөз. Содан соң тұтқындарды ауылдағы ең үлкен Эмидің үйіне алып келеді. Жолдан шаршап келген қонақтар үшін шошқа сойылып, от жанында бірнеше әйел би билеп өнер көрсетті. Ал кешке тағы олардың келулеріне орай, құл әйелді сойып, қазылған шұңқырға тастап, жақсылап қуырылуы үшін үстінен от жағады. Келесі күні көсемнің оралуына үлкен той жасалмақ еді. Маори халқы теңізшілерге ауыл ішінен үй тұрғызып беріп, еуропалық адамдарша өмір сүруге рұқсат берді. Нақтырақ айтқанда, теңізшілер тайпаның салт-дәстүрлерін ұстануға міндетті емес еді. Осы ауылда Рутерфорд Жаңа Зеландиядан кеткенше өмір сүрді. Джон күнделігінде бірінші жылын аң аулау және балық ұстаумен өткізгенін жазған. Себебі көсемде жақсы қарумен қоса теңізшілердің кемесінен алынған оқ-дәрінің мол қоры бар еді. Рутерфорд жергіліктер секілді киініп, құс, балық аулап, тіл үйреніп, маори көсемдерімен сөйлесіп, ақсүйектерше өмір сүрді. Маори ақсүйектерінің өмірі әрине жаман емес. Олар қалаған заттарымен айналысып, білгенін жасайтын. Ал бұл уақытта құлдар олар үшін жерді өңдеп, егін егумен айналысады. Маорилердің асханасында картоп, батат және ямс болды. Ал теңіз балықпен қамтамасыз етті. Маорилердің өздері кәсіби балықшы еді. Рутерфорд өз күнделігінде жазғандай, ілмек көмегімен тотықұс ұстауды үйреніп алды. Маоримен мал шаруашылығымен айналысып, шошқа да асыраған. Жабайы шошқаларға аңшылыққа шыққан. Барлығына қоса орманда итпен бірге аулайтын мүйізді сиырлар да болған. Бәрі ойдағыдай болып, Рутерфорд пен Смиттің өмірі бір қалыпқа түсе бастап жатқан сияқты еді. Бірақ тағы бір ауыр жағдай орын алды. Бір күні Эми отбасымен басқа көсемнің ауылына қонаққа кетеді. Үйде тек бір-екі құл, теңізшілер және Эмидің қарт ауру анасы қалды.
Бұл тайпада дәрігерлер науқасының жанында жазылғанша немесе өлгенше болатын. Соңынан көсемдерден тұратын сот секілді отырыста жауап беретін. Джон Смит шатыр жөндеп жатқан құлға керек болған кезде пышағын бере тұрып, жұмыс біткен соң қайтарып алады. Соңынан сол пышақпен шошқаны сойып, етін майдалап турап, темір қазанға салып картоппен пісіреді. Картоптың сыртын әрине жолдасы Рутерфордпен бірге өз пышақтарымен тазалайды. Темір қазанға піскен тамақты қарт кемпір сұрайды. Рутерфорд пен досы кемпірге дәрігердің қарауында тамақты береді. Ал ертесіне кемпір жан тапсырады. Еуропалықтардың басы тағы да бәлеге қалды. Сот орын алып, көрші ауылдың көсемдері келеді. Сотта шаман кемпір ақ адамның пышағымен тазаланған картоптан өлгеніне куәгерлік береді. Енді пышақтың иесі жазалануы керек. Смит мерімен мойнынан соққы алып жан тапсырады. Бірақ теңізшіні ешкім жеуге ниет білдірмейді. Смитті христиандық дәстүрмен жер қойнына тапсырады. Осылайша Рутерфорд жалғыз қалды. Қалған бірнеше жыл ішінде Джон Эммимен тығыз байланысты болып, жақсы дос болып кетеді. Бір күні Эмми досын бірнеше тайпа басымен отырған жеріне шақырады. Және көсемдерге Джонның аң аулау мен балық ұстаудағы жетістіктерін айтып, досы келіссе, оны көсемдік дәрежеге көтермек екен. Рутерфорд лезде келіседі. Қалған көсемдер сыйлықтарын сыйлап, лезде Джонға көсемдерше шаш үлгісін жасап, әдемі тас мере сыйлайды. Жаңа лауазымына дайындалған Джон шаңырақ көтеруі керек болатын. Эмми досына бірден екі, немесе үш әйел алуға кеңес береді. Негізі көсемдер қанша әйел алам десе де, өздері білетін. Рутерфорд екеуіне бірден үйленуге келіседі. Эмми досына ауылдағы 16 әйелдің арасынан таңдап алуды ұсынады. Алайда Джонға ешқайсысы ұнамайды. Эмми теңізшіге 3 күнге табу қойып, сосын бауырының ауылына алып баруға уәде береді. 3 күннен соң бауырының ауылындағы 7-8 қызды ұсынады. Бірақ Рутерфордтың көзі жол бойы қасында келген Эммидің үлкен қызына түсті. Теңізші қызға жақындап, оны таңдайтынын айтты. Ал қыз айқай салып қашып кетеді. Жауынгерлер қызды ұстап алып келген соң, Эммидің рұқсатымен Джон қыздың қолын ұстап досына беттейді. Бұл сәтте Эмми екінші қызын да шақырып, Рутерфордқа екеуін бірге алуды ұсынады. Джон қыздардан келісімін сұрайды. Екеуі де «Я» деп жауап береді. Үлкен әйелінің аты Эшоу, ал кенжесінің аты Эпес. Осы саяхатта Джон аралдағы жалғыз ақ адам еместігін біледі. Ол Джеймс Мори атты теңізшіні кездестіреді. Джеймстің кемесі Жаңа Зеландия жағалауына тоқтағанда, ол қайыққа отырып, жергілікті халықпен сауда-саттық жүргізуге келген. Мори тұтқынға түсіп, маорилердің арасында өмір сүріп, үйленіп, туған жері жайлы мүлдем ұмытып кетіпті. Жасы 24-те, денесін тату басқан, ол да көсем дәрежесіне көтерілген болатын. Рутерфордқа қарағанда Джеймс тіпті қолбасшы атанып, жергілікті жауынгерлерді шайқастарда бастап жүреді. Джеймс маорилер тілінде сөйлеп, өз халқы жайлы көп заттарды ұмытып кеткен. Джон бұғаз маңындағы Джеймстің ауылында 6 апта бойы жатып, бұл жерден қашуға көмектесетін кеме күтті. Бірақ ешқандай кеме келмеді. Қашу ниеті барын ешкімге айтпады. Тіпті Джеймс те маорилерге қатты байланып қалғандықтан қауіпті көрінді. Рутерфорд маорилердің арасында тек аң аулап, тәттілердің бәрін жеп жатқан жоқ. Ол тайпаның көсемі ретінде шешуші шайқастарға қатысып, жауынгерлерді басқаруға міндетті болды. Шайқастарының бірін Рутерфорд күнделігінде сипаттаған. Шайқас күні екі тапанша және аңшылық мылтығын алған Рутерфорд басқа да жауынгерлермен жолға шығады. 500 жауынгермен өзен жағасына келіп, лагер тұрғызады. Ал өзеннің қарама-қарсы бетінен жаулары келеді. Джон жағдайды көруге жіберген жауынгерлер қарсыластарының қатарында да ақ адам барын айтып келеді. Соңынан жаудан елші келіп, олардың қатарындағы ақ адам Рутерфордты көргісі келетінін айтты. Жау көсемдері Джонның аман-есен барып келуіне кепілдік беріпті. Бұл қауіпті болды, бірақ еуропалықты көргісі келген ақ көсем келісті. Рутерфордты қару-жарақсыз алып кетті. Өзенді кешіп өткен ақ көсемді басқа да көсемдер дәстүр бойынша мұрнына мұрын тигізіп, амандасып, күтіп алады. Және басқа еуропалықтың жанына отырғызады. Оның есімі Джо Моумен екен. Осы жағалауға тоқтаған әскери кемеден қашып кетіп, орнын маорилер арасынан тапқан Романти атты көсемнің ауылына тұрақтап, қызына үйленген. Жоу әңгіме арасында осы жақында аралдар шығанағында ағылшын миссионерлерін көргенін айтып қалады. Рутерфорд жауларының арасында жүргенде бір тайпа басының алдына құлды алып келеді. Көсем орнынан тұра салып, құлды меремен ұрып өлтіреді. Бұл меренің басқалардан айырмашылығы, ол темірден жасалған. Құл жерге құлағаны сол ет, көсем оның жүрегін шығарып, жеп қояды. Джон бұл көсемнің кім екенін сұрайды. Жауынгерлер бұл Ұлыбританияға барып келген Шунги есімді көсем екенін айтады. Ұлыбританияда Шунги ақсүйек ретінде таныстырылып, ағылшын ақсүйектерінен көптеген сыйлықтар алған. Оның ішінде мылтық,
және Шунги әлі күнге дейін шайқастарға киіп жүрген сауыт та бар. Осы сәтте Рутерфордтың күнделігінен шынайы тарихи тұлғаны кездестіреміз. Шунги шынымен де Ұлыбританияға барып, сонда 2 жыл өмір сүрген. Қайтып келген соң Шунги ағылшын байларынан қымбат сыйлықтар алып, өз жерінде сауда-саттық жүргізуге рұқсат беріп, ауылында тұрғызған. Джон күнделігіндегі сипаттаған бұл шайқастар осы уақыттарда жиі болып тұратын және мушкетті соғыстар деп аталған. Себебі маорилер алдын соғыста ағаштар және тас мерелерді қолданса, жағалауға ағылшындар мен америкалықтар келіп, қару, соның ішінде мылтық сатқандықтан соғыста мушкеттерді қолдана бастайды. Нәтижесінде халықтың саны күрт азайып кетеді. Джонның күнделігіне оралсақ, шайқас басталмай тұрып, әр топтың қолбасшылары шығып әскери ән салды. Соңынан барлығы қолынан келгенше қаруын айналдырып, әскери би билейді. Екі жақтың әскерлері бір-біріне жақындап, мылтықпен оқ атады. Мылтықты тек бір рет қана қолданып, лақтырып жібереді. Қаруды олардың артындағы әйелдер мен балалар жинап алады. Жауынгерлер мерелері мен суық қаруларын алып, айқай сала бір-біріне қарсы жүгіреді. Бір қолдарымен жауының шаштарын ұстаса, екінші қолымен бастарын шауып жатады. Ал артындағы әйелдер мен балалар сол бастарды жинап, қорқыту үшін барынша айқай салады. Шайқас тез аяқталды, жау шегінді. Қашып жатқан жау әскерлерінің бірі Рутерфорд тұрған төбеге шығып, найзасымен көсемді жаралайды. Нәтижесінде Джонның сол аяғынан найза тиет. Маори жараланған көсемдерін өзен жағасымен үйіне алып келеді. Әйелі найзаның қалған бөлігін алып тастап, ауруды басатын шөп дәрілер жағады. Осылайша Рутерфорд бастаған әскер жеңіске жетіп, 20-дан аса басты ағашқа қадап қояды және 40 денені отқа тастап, жеңістерін тойлайды. Әйелі жасаған күтімінің арқасында Джон тез аяққа тұрып кетті және көптен күткен хабарды естиді. Ауыл ішінде бірнеше жауынгер жүгіріп, "Киппокке" деп айқай салады. Бұл жағалауға кеме келді дегенді білдіреді. Эмми мен Рутерфорд басқа көсемдермен бірге сауда-саттық жүргізу үшін бұйымдар, картоп және алдарына шошқаларын салып жолға шықты. Екі күн өте олар 1816 жылдың 6 наурызында Агнес кемесін маорилер басып алған жағалауға келіп жетеді. Кеме құрлықтан тым алыста тұрды. Көсемдер жағалауда тамақтануға отырды. Өздерімен бірге келген көсемдердің бірі Рутерфордқа 4 күн бұрын сойылған құлдың санын ұсынады. Джон оны алып, Эммиге береді. Көсемдер ақылдаса келіп, кеме жақындағанда басып алуға шешім қабылдайды. Ұйықтап тұрған соң кеменің жақындағанын байқайды. Алайда әлі шабуыл жасауға қорқып отырды. Себебі кеме әлі шығанаққа кірмебет. Осы сәтте олар айлаға басуды шешті. Рутерфорд олардың кемесіне аттанып, жағалауға жақындауға көндіруі керек еді. Кеме құрлыққа жақындаса, маорилер оны оңай басып алады. Джон ойланбастан келісті. Рутерфорд кішкене жасақпен бір көсемнің баласын алып, кемеге қарай жүзеді. Кеме оңтүстік теңіздерде сауда-саттық жасайтын капитан Джексон бастаған америкалық бриг екен. Капитан басында Джонды жаңа зеландиялық ақ адам деп ойлап қалады. Рутерфорд өзінің ағылшын екенін айтып, капитан екеуі каютаға түсіп кетеді. Бұл жерде ақ көсем барлық бастан кешіргендерін айтып береді және келе жатқан қауіп жайлы ескертеді. Кемеге Рутерфордпен бірге шыққан көсемнің баласын байлап, каноясына қайтарады. Кеме зікірлерін көтеріп, 1926 жылы 9 қаңтарда теңізші әрі көсем Джон Рутерфорд Жаңа Зеландиядан жүзіп кетеді. Бірінші Таитиге барады. Содан соң Австралияда өмір сүріп, сонда үйленіп үлгереді. Сосын 1828 жылы Ұлыбританияға қайтып оралады. Ал 1829 жылы Лондонда жұрт алдында татуларын көрсетіп, маорилердің ұлттық билерін билейді. Осы жерде оның басынан кешкендеріне Чарльз Найт атты жазушы қызығып қалады. Чарльз Джонмен ұзақ сөйлесіп, күнделіктеріне қол жеткізеді. Жыл өте, Жаңа Зеландиялықтар Рутерфорд ақ көсем атты кітабы жарық көреді. Бұл кітапта маорилердің тұрмыс-тіршілігі майда шүйдесіне дейін жазылып, Рутерфордтың шытырман оқиғасы айтылады. 1830 жылы Джон туып өскен Манчестеріне оралады. Бұл жерде де татуларын көрсетіп, жұрт алдында хака биін билейді. Ары қарай Рутерфордтың биографиясы белгісіз. Бірақ Джоннан кейін ешкім маорилердің өмірін егжей-тегжейлі сипаттамағаны анық. Ендеше қалай ойлайсыз? Рутерфорд дұрыс шешім қабылдады ма? Көсем деп сыйлайтын, санасатын халқы мен достарын жұрт жиналған алаңда өнер көрсетуге айырбастағанына не дейсіз? Өз ойыңызды төменде жаза кетіңіз. Осымен бүгінгі шығарылым соңына жетті. Бұл деректі фильм сіздерге ұнады және көңілдеріңізден шықты деген ойдамын. Егер расымен де солай болған болса, лүпілдеріңізді аямай басып, пікірлеріңізді жазып, арнаға тіркеле кетіңіз. Ал сіздермен бірге болған сол баяғы Шакамуро.
келесі шығарылымдарда кездескенше, қош сау болыңыздар.